Әнімді саған арнаймын Қазақстан. Дәл осындай атпен 23-ші патриоттық әндер фестивалі өтті. Онда ассамблея жастары, этномәдени бірлестіктер мемлекеттік тілде әндер шырқады. Дәстүрге айналған шара биылда республика күні өтті. Тілшім жалғастырсын. Республика күні мерекесі бір тұтас Қазақстанның берекесі мен бірлігінің, әрбіріміздің туған өлкемізге деген шексіз сүйіспеншілігіміз бен адал еңбегіміздің нәтижелерін шаны. Сондықтан бұл бағытта еңбек етіп жатқан азаматтардың еңбегі ерен. Осы орайда әнімді саған арнаймын Қазақстан фестивалінің өтуі бекер емес. Осыдан 34 жыл бұрын егемендік жайлы декларация қабылданып, дербес мемлекет болдық. Содан бері міне Қазақстан еліміз, отанымыз қарыштап дамып келе жатыр. Енді ол әрине осы елдің дамуына еңбек сіңіріп отырған осы азаматтардың да осы елдің дамуына зор үлестерін қосып жүр. Сіздердің еңбектеріңіз зор. Сондықтан бүгінгі мереке бұл сіздердің де қызметтеріңізбен, сіздердің елеулі үлестеріңізбен құрылған, жасалған бір біздің бір жетістігіміз деп ойлаймыз. Осы қызметтеріңіз үшін көптен көп рахмет сіздерге. Алдымен ел игілігі үшін қызмет етіп жүрген жандар мереке күні марапатталды. Олардың қатарында 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында Павлодар облысының атынан жоғары абыроймен қатысып, халықаралық Гиннес рекордтар кітабына енуге батыл қадамдар жасағандар үшін Аламан құрағын жасаған өңірдің қолөнершілері марапатталды. Аламан құрақ жобасының авторы Нұргүл ханым, бұл Алматы облысында тұрады. Бізге бәрімізге бірде бір дизайннан бірде мата жіберіп, біз сол дизайнны қарап, сол матамен бірде бір көрпені тіктік. Содан кейін сол көрпелерді Астанаға апарып жайған кезінде бізде үлкен кілем шықты. Содан біз Кинес және Гиннес республикалық және халықаралық рекорд кітабына ендік. Шараның екінші бөлігі әнімді саған арнаймын Қазақстан патриоттық ән байқауымен жалғасты. Айта кетейік, шара осымен 20 жылдан астам уақыт бойы өткізіліп келеді. Осы жолы фестивальға 10-нан астам ұжым қатысты. Облыстың барлық этномәдени бірлестік өкілдері ортаға шығып өнерлерін көрсетті. Барлығы тамаша өтті, фестиваль маған ұнады, барлығын шығармашылық өнерлері күшті болды. Біздің ойнаған барабандағы өнер маған тамаша ұнады. Айта кетейік, фестиваль соңында қала әкімінің атынан барлық этномәдени бірлестік ұжымдарына гранттар табысталды. Қали Қыз, Алексей Мехедов, ЕТ-Сапара.